армысыздар әңгімелер жинағы каналының оқырмандары араларыңызда жетпіс пайыз оқырман арнамы тіркелмеген екен сондықтан жүз мың оқырманға жету үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар барлықтарыңызға алдын ала рахмет әңгіменің жалғасы бүгін өзім мазам болмай салым суға кетіп жұмыстан шыққанмын жаз басталғаннан тұмау жұқтырдым ба білмеймін қалтырап дірілдеп үйге әрең жеттім аулаға кіргенше ойыма келмеген бүгінде тоқтаған көлігімнен түспей тұрып зәулім үйге көз жүгірттім өйткені бұл үй маған бұрында жұмақ көрінсе тап қазір тозақ көрініп жүр сол үшін де көліктен түспей жан жағыма қарайтынды шығардым қиялымда құдды бір жаналқыштар босағада күтіп тұрғандай болды бойымдағы бұл қорқыныш күннен күнге дейін түссе басылатын түрі жоқ өйткені әлденеден күдіктенетін сияқтымын құдай сақтасын әне екінші қабатта бәйпшенің терезесінен біреу сығалап қарап тұр жарықты сөндіріп тастапты алайда ашық тұрған есіктен жеткен жарықтан перде артынан сығалаған біреудің сүлбесі анық көрініп тұр Жалмажан көлігімді іштен үліп тіпті оталдырып бүлгердім. сй де, әлгі терезеге қайта Ой, тоба. Міне, міне? енді ешкім жоқ Терезеден сығалаған сүлбе ізімде ғайып болды енді маған бәрі айдан анық бола бастады мені бұлар сырттан бақылауға алған сияқты ғой жүргіш дейді ме әлде жөзекше дей ме менің кеше ғана қыздығыммен қоштасқанымды бәйбіше білмесе де байсымағым білуге тиіс қой жоқ олай емес менен олар ешқандай күдіктенбейді олар мені басқа ниетпен бақылауға алған оларға мен емес менің құрсағымдағы балам керек ал өзім тікке де тұрмаймын сол үшін де мыналардан ертерек құтылуым керек немесе құрсағымдағы баладан құтылу керек міне мен осы оймен болмады сыртқа есік айқара ашылды сөйтті де аузы басын тұмшалап ұзын көйлегін бүйірткен біреу маған қарай аяңдай берді Қорққаннан көлік тізгінін қыса түстім тұла бойым қалшылдап кетті қорықпай қайтейін мына келе жатқан жаналық жалмауыздың тап өзі міне жетіп қалды тіпті жақындай түсті жүзіне қарамауға тырысып бақтым ол болса көлік терезесін қағып тұр амалсыз мойымды тұр, бұрып бетіне қарадым сонда ғана ес жия бастадым өйткені бұл бәйбіше еді сөзін естімесем де естісем де бірден келер деп сөйлеп жатты содан ғана маған есікті ашып көліктен түскім келді алайда орнымнан тұра алмадым аяқ қолым денеме көнбей қойды енді маған бәйбіше көмектесуге кірісті маңдайыма суық алақанын басқандай болды сөзіне әрең деген түсіне бастадым от болып тұрсың ғой сіңілім ау неғып көліктен түспей отырсың десем қозғалуға шамаң жоқ екен ғой дейді сонан қалтасындағы телефонын алып сәкеңе қоңырау соғып тезде жетуін сұрады одан жедел жәрдемге хабарласты осының бәрі мені сүйемелдеумен жүріп жасады өзі жарым-жан сорлы әупірімдеп жүріп жатын бөлмеге кіргізді төсегіме жатқызып қан қысымымды өлшеді білегімнен ұстап тамырымды басып тыңдады сол арқылы жедел жәрдемге қайта хабарласып тездетіңдер деп бұйрық берді үйдегі қобдишадан алып ине екті ал мен болсам тек ішкі дүниеммен арпалысып жата бердім өйткені сөйлеуге шамам болмады онан соң сәкен жетті оның соңынан іле шала жедел жәрдем жетті онан соңғысы есімде жоқ мен ұйқыға кеттім сол жатқаннан мол жатып ертесіне ғана бас көтердім енді менің басыма қара бұлт үйірілді бөлмеме келген бәйбіше сүйінші сұрап жатты жүзінен күлкі көрсем де жүрегінен көре алмай қатты қиналдым меніңше мысқылдайтын сияқты үстімнен күлетін сияқты жасырғандары бар сияқты қысқасы бір қорқыныш бойымдан кетпей қойды ішімдегіден құтылу ойымнан кетпеді сол ішінде тезде орнымнан тұрып жұмысқа шықсам екен деп армандадым өйткені дәрханама жетсем баладан құтылудың жолын табатын еді қолдан түсік жасап түсіп қалады деп кім сұрап жатыр ал енді мен неге мұны айтып отыр екенмін неге түсік жайлы ойлап отырмын өйткені мен төсек тартып жатқалы сәкең мен бәйбішенің өзара сыбыры көбейді күңкілдеп сөйлесіп кете, ымдасуды шығарды ол аздай маған деген көзқарастары өзгеріп шыға керді бір үйдің іші болған соң бұл менің жаныма батты біле білгенге бұл деген қиынның да қиыны қой бүйткен тоқалдығы құрсын бүйткен байлығы құрсын деп жаттым бәрі мен ойлағандай болып жатты өйткені бұл дегенің жайған алдап қой екенін түсіндім жұмысқа жібермей көзден астау деп түсіндім ол аздай қазірше ешкімге айтпай ақ қойшы дейді тіпті мамаңа да айтпашы соңында сюрприз жасайық дейді не десем тіл көзден сақташы сәкеңе мұрагер селашы дейді сосын сырттай кеп айналып толғанамын іштей ұры көзбен ұрлана қарайды мүмкін өзі тумаған олды мен туғанды қалайтын шығар мүмкін қаламайтын шығар бәйбішені аңдып отырып сыртқа кеткенде номерін тердім ау сабаш қалайсың дейді ойында түк жоқ сорлы жақсымын бәрі жақсы мен де. асылбек астанаға келсең хабарлашы сөйлесейік дедім мұндай сөзді күтпеген сорлы қатты қуанып кетті егер аса қажет болсам ертең ақ келейін тек құр қол қайтпасам болды дейді қулыққа салып ойбу енді не десем екен құр қол қайтпасам деген сөздің астарын тез түсіндім өткен келгенде қырындап көрген бірақ мен қарсы болғанмын сол үшін де құр кеткен енді келсе оған ешқандай кедергі жоқ боларын болып боямы ғой оның үстіне ол маған ұнайтыны тағы бар өзі де кетәр емес өйткені сол келгенде менің жүріс тұрысыма қатты таңқалған осындағы ақшаны көргенде тіпті де есі кеткен сонда айтқан сөзі бар уәдесі бар сабаш сен тек қана менікі болшы мен сен үшін бәріне дайынмын деген міне сол мүмкіндікті неге маған пайдаланбасқа неге мына екеуінен кек алмасқа неге екеуінің де көздерін құртпасқа тіпті бұл дегенің дұрыс сияқты ғой егер бәрі де мен ойлағандай болса бәрі де асылбек екеуміздегідей қалағандай болса онда мына бізге арман қалмас арадан үш күн өткенде асылбектен мен астанаға жеттім қайдасың деген хабарлама жетті асылбектің келдім деген хабарламаны алғалы бері жаным таппай қойды ойлап қоям, тап осы жерде аяғымды шалыс басқаны ба әлде менің құтқарушым ба міне осыны қанша ой елегінен өткерсем де жауабын таба алар емеспін ал кездессем оны мыналар білсе мені бұл үйден қуып шығары Олмаған анық көрініп тұр бірақ ондай жағдайда мен бұл үйден кетсем де өзім сүйген асылбекпен өмірімді бастаймын бірақ мұншама байлықтан құр қалып қарапайым көптің бірі болып өмір сүремін ал кездеспейтін болсам онда менің болашағым тұманды баламды туған күні бұлар менің көзімді құртуы мүмкін ол кезде бәрі де кеш болады бірақ бұл анық сондай болады деген емес деп өз ойыммен шатасып жаттым оның үстіне маған келуге бәйбіше көз алдыма тыйым салды ғой бізге бала керек қой сәке ол үшін сіңіліме тыныштық керек доктор жақындауғы болмайды деп айтты деген ол ол ма осыншама сөзді айтып алып сәкеңе қарап жымиғаны тағы бар Оны мен қоса қос көзімен көрдім міне бұл екеуінің ұмшымы бір деген сөз жасырғандары бар деген сөз сондай ақ жеке доктормен сөйлестім аптада бір келіп қарап береді ақшасын төлеп тұрамыз деген сонда бұл қалай неге мені ауруханаға апарып көрсетпеске неге мені өз еркіме қоймасқа демек мұның бәрінің астында бір себеп бар қой ендеше өз қамды өзім жасайын есің барда еліңді тап асылбекке хабарласайын деп хабарлама жаздым қайдасың дедім әтегеннен аман саулықтан бұрын өйткені таң атар атпас онымен хабарлама арқылы хал сұрасып тастағанбыз Астанадам дейді міне осыдан ақ белгілі асылбегім телефонға телміріп әрең отыр ғой ол аздай тағы да хабарлама жетті қашан жұмысыңа келесің мен правидамын дейді ойбай правида болса да ол маған тұр ғой дейді жаным ау құшақта құшақтап осы маңда ғой өзі қап енді қайттым, мына жерден қалай шықсам екен қандай жолы бар мына бәйбішеге не деймін күте тұршы менен хабар болмағанша жазба өзім жазамын жаным дедім әрине ол күтпей қайда барады өйткені өткендегі кездесуде мен одан құрдастардан қалған үшеу едік міне де мен де кеттім ал сен неғып үйленбей жүрсің деп сұрағанмын сонда олмаған, сені күтіп жүріп кеш қалдым деген еді оның рас өтірігін мен білмеймін мына үйден шығу үшін ауруханаға барып тіркелуге тұруым керек демін бе өйткені құрсақ көтерген қыз келіншектерді мемлекет жеке бақылауға алмай ма әрине мемлекеттің бақылауында болады сол үшін де тіркелу қажет міне бұл табылған ақыл дегенімше болмады қолына стакан мен таблетка қорабын ұстаған бәйбіше жетті мен болсам көзімді жұмып алып үнсіз жатырмын міне мен маңдайымды ұстап көрді үстімдегі мен аяқ қолымды қымтай түсі. онан барып терезенің пердесін ашты көріп жатырмын түс болып қалыпты сонда ғана ұйқыдан оянып көзімді ашқандай болдым мұны көрген бәйбіше бетіме қайта қарап қорқынышты үңілді құдды бір жаналық жалмауыздың тап өзі қарап тұрғандай сіңілім мына дәруменді ішіп жіберші жай витамин ғой қызың түсіп бетің қарапты Қарыныңды ашқан шығар кешелі бері нәр татпадың ас бөлмеге барып тамақ ішейік болмаса осында келейін дейді әрине мұнысы дұрыс ақ менің де өз аяғыммен барып тамақты сонда ішкенім жақсы осылайша өзім жүре алатынымды дәлелдегім келді себебі ауруханаға барамын деп сұранғалы отырғаным жоқ па сол ішінде орнымнан тұруға асықтым бәйбіше болса қолымнан тартып көмектесіп жатты сонан соң екі жарымнан сүйемелдесіп жүріп асханаға жеттік шынымен де қарным ашыпты сорпаға бас қойдым маңдайымнан ақ тер бұрқ ете қалды міне осыдан соң әңгіме төтесіне көшіп сұрақты үйіп төктім мен жұмысқа шығамын мына үйде қарап жата алмаймын жұмысқа үйренгенмін деді болмайды деп селт ете қалған бәйбіше үзілді кесілді қарсы шықты саған мүлдем қозғалға болмайды. неге болмайды деймін де мен де ол болса бәрін түсіндіріп әлек сондағы түсінгені мынау ғана менің құрсағымнан балам түсіп қалуы мүмкін екен мұндай ауру өмірде бірен саран кездесіп тұрады мамаңа айтпа деді. Айттыңшы, мама неге айтпауым керек солай дұрыс дейді бәйбіше тыңдашы дейді осы баланы үшеулеп аман есен өмірге әкелуіміз керек бұл біздің басты мақсатымыз дейді егер де жүзі аулақ баланы түсіріп алсаң онда сенің анаңның алдынан біз қандай қарабет адамдар боламыз сондай ақ қызым түсік тастапты деген сөз тек бізге ғана емес сенің де анаңа қандай қатты дейді шонжыға екінші емге баруым керек тап қазір мен өзімді емес сені ғана ойлап кете алмай жүрмін бірақ бармасам болмайды пайдасы тиіп жатыр дейді сол пайдасы тиіп жатыр деген сөзі рас ол емшіден жарқырап жатырап келеді ал қалған сөздері өтірік мұның бір өзіндік құпиясы бар реті кеп тұрғанда езіп алайын деп сөзді көбейте түстім мен ауруханаға барып тіркеуге тұруым керек айда үш төрт рет дәрігерге қаралып тұруым керек мына үйде жата берсем не боламын тысқа шығып таза ауы керек арасында жұмыстан хабар алып тұрсам да бір сәкең қай біріне жүгіреді Астында жеке көлігім бар барып кеп тұрамын мына сөзімнен соң бәйбішенің салы суға кетті тіпті не айтарын білмей қалды не мақұл демеді не қарсы шықпады көзіне жас үйіріліп орнынан тұрды сол сәт қалтасындағы телефоны безілдеп қоя берді міне осы қоңырау мені құтқарып қалды өйткені стол үстінде тұрған телефоным зың етеп сілкілдеп дисплей бетіне келесің бе жаным күтіп отырмын ғой деген хабарлама шықты абырой болғанда өз телефонына қарап әуреге түскен бәйбіше мұны байқамай қалды сенің өзің барып тіркелуің шарт емес сені осы екі үш күн бұрын тіркетіп қойғанмын сондай ақ ауруханаға баруың шарт емес саған дәрігерлер жалдап қойғанбыз аптада бір күн келіп тексеріп тұрады ал жұмыс сәкеңнің өзінен артылмайды ол үшін қайғырмап қап жеме қысқасы сіңілім құрсағыңдағы баланы дүниеге әкелесің сонан соң қайда барсаңды да өз еркің қазірше мен не десем талқыға салынбайды міне осыдан соң үш адам бір балаға таласқан күндеріміз басталды менен үмітін үзсе керек асылбек те хабарсыз кетті бірақ ара тұра хабарласып астанада құрылыс саласында жұмыс істеп жүргенін айтады бәйбіше айтқандай жеке дәрігерім апта сайын келіп қарап жүрді ішкенім алдымда ішпегенім артымда болды араға ай салып бәйбіше шонжышына ұшты сәкең бизнесті өзі сиреп жүрді енді маған сәкеңді өз жағыма жығу ғана қалды бәйбіше жоқта оған да қол жеткіздім көтерілген қарнымды көріп ол сорлы құрдай жорғалады осылайша бәрі де өз орнына келіп өмірім бір қалыпқа түскендей болды бірақ араға ай салып бәйбіше қайтып келгенде бәрі де өзгерді есіктен күлімдеп кірген бәйбішені көрген сәкен қатты қуанды қуанбай қайтсін сырт көзге денсаулығы түзеліп беті бері қарап қалған сияқты көрінеді кеше ғана өлем деп зарлағанын кім білсін мына түрін көргенде бұл қатынға өлімнің ауылы жақындай қоймағанын түсіндім осылайша маған өз бар мен арманымның ауылы алыстай түсті әрине бұл менің ашуыма тиіп сығырданымды қайнатты бизнес шайлы ақылды да бәйбішемен бөлісіп соның сөзіне жүгінді ал үш айда бұл бизнесті ұршыққа ерген мына менен ештеңе сұрамайды тіпті сол бизнестен мені алыстатқысы келгендей көрінді қысқасы соңғы үш айда бұл үйден береке кетті тіпті бұрынғыдай бір дастарханның басында отырмайтын дәрежеге жеттік бірақ мен осының бәрін өзімнен екенін ол кезде түсіне алмадым бұларға менің балам ғана керек деп ойладым оны сарлауға менің өр көкірегім мен қырсық мінезім ұрша бермеді қалай шыдайын өлем деген бәйбіше өле қоймады бәрі өз қолымнан алсам деген менің арманым орындала қоймады өйткені батпан құйрық мынадай байлықты ешкіммен бөліскім келмеді осылайша іс насырға шауып арамыз аршақтай берді бұған шыдамаған сәкең бір күні басымызды қосып мыналарың болмайды ғой қойыңдаршы дейді мен оған үзілді кесілді қарсы шықтым жұмысқа шығамын бәріне өзім қараймын үйде отырып жалықтым дедім енді сөзге бәйіп араласты сіңілім саған болмайды денсаулығыңды күтсейші сен бірінші біз күткен періштені аман сау дүниеге әкелші әрине бәйбішенің бұл сөзі мені қанағаттандырмады өйткені оған мен сенбеймін неге мен үйде жұмыссыз отыруым керек құрсағына бала біткен жалғыз мен бе неге мен өз қатарларымнан кейін қалуым керек енді олар маған қосыла жауап берді саған дәргердің нұсқауы сол болса қайтесің баланы жоғалтып алуымыз мүмкін сенбесең өз дәрігеріңнен сұрашы дейді қысқасы олар маған осылай ақталмақшы болды алайда бұл сөзге мен бәрібір сенбедім өзім өз құлағыммен естімегенше сенбеймін дедім бірақ сонда да күмәнім басылмады өйткені маған келіп жүрген дәрігерлер мыналарды сатып алуы мүмкін ғой солай деп айт десе солай сайрамай ма ақшасын төлеген соң бітті соның кейін ойлап әнін айтады емес пе қысқасы менің сөзіме ашуы келген бәйіпше өзі сыйлаған көйлекті жары бағасына сатып жіберді енді бұл менің онан сайын қанымды қайратты ашу қысылып айғайлап бердім мұндайды күтпеген рас енді менен бәйбіше де байда бесіп кетті мен болсам сонда да сәкеңнің соңынан қалмадым жағаласып жармысып жүріп жұмысқа шықтым анама хабарласып бала көтергенімді баяндап бердім ойында түк жоқ анам қатты қуанып кетті балалардың оқуы басталмай тұрып келіп кеткенін айтты міне мен осылайша қатты өзгеріп жаттым тіпті ашуым келсе айғайға басып оған да жанашырлық танытпадым ішімдегі бала тұрғанда бұл ешқайда бармайды байлаусыз да айдаусыз да жүреді деп ойладым сөйтіп жүріп неке қағазымды сұрап оны да алдым миын жеп су жаңа көлікті қайта алдырдым енді маған төрт қабырғам түгелдей көрінді міне мұның ең сорақысы сол осының бәрін мен өз жеңісім деп есептедім осылайша күн артынан күндер жалғасып жатты менің де қарным қампиып шыға бастады құрсағымдағы ұл деген сөз онан сайын менің мәртебемді көтерді төбем көкке жеткендей болды мұны естігенде сәкен де айналшықтап жыр жүгірді -жы айтқанымды екі орындап жүрді ал қолынан билігі кеткен бәйбіше күн сайын төмендей берді ақыры үшінші рет емделуге кетіп тымды бірақ ертең жолға шығам деп отырған бәйбіше соңғы рет кешірім сұрады тіпті өз аяғымен бөлмеме келіп тұрып сұрады соңғы рет өтінішім болсын жұмысты қой денсаулығыңды күтші сіңілім не дейін жеңіл тілмен мақұл сіз үшін қам жемей қойыңыз деп айтып салдым ол болса ұл деген ол тек сәкеңнің ғана емес ол менің де арманым ғой түсінші деп құшақтап маңдайынан иіскеді бетімнен сүйіп сәттілік тіледі жарайды сіңілім анаң айтқан екенсің келіп жатса сүйінші темір тұлпар менен болсын бірақ әрі қарай мен оның сөзін естігім келмеді тіпті тыңдамадым анама темір тұлпарды өзім де әперемін деп айтып салдым бір күні емделуге кеткен бәйбіше қайта келді денсаулығы бір қалыпты көрінгенмен іштей жеген аурудың зардабын өзімен бірге ала келді сосын өз өзімен оқшауланып алатынды шығарды тіпті қасына барғанда ашқа баршы ұл сенікі деп қайтарып жіберіп отырды осылайша бәйбіше үшін мына үйдің әні де сәні де кетті содан денсаулығы төмендеп өңі қуара бастады оны ойлаған сәкен анда санда көз жасын төгіп жүгіртіп алды осылайша менен күткен күн сайын жақындады сөйтіп жүргенде бір күні ала дорбасын арқалап ауылдан анам жетті сүйіншіңіз деп сызылған бәйбіше бір жарым миллионды қалтасына салып жіберді өйткені үйде темір тұлпар жүргізетін ешкім болмай ақшасын ала кетті мен де қалыс қалмай біраз ақшаны қолына ұстаттым онан сәкеңнің атағаны бар қысқасы менің анам бір күнде байып шыға келді ал мен болсам осының бәрі менің ғана жемісім деп жүрдім құрсағымдағы олдың сыйсы бағасы деп жүрдім бірақ бәрін бәйіпшеден естіген анам өзі кеп айтсады тоқтамадым мен де жұмыссыз отыр алмаймын деп шығарып салдым Сетіп жүргенде тағы да бір ай өте шықты менің де күнім жақындай түсті құрсағымдағы қошқар қозғала бастады бұл әрине менімен бірге бәйіпшені де сәкеңні де қатты қуантты енді ол сорлы мені айналшықтай бастады бірақ бәйпішенің бас қасына барып кеп жүрді міне мен осылайша өз дегеніме жетіп сәкеңді бәйбішеден тартып алдым бәйбішенің жағдайы ауырлай түсті таң ата бәйбіше бақилық болды Соңнан анашым деп еңіреп жылаған қос қала берді жарынан айрылған жарымжан сәкең боздап сала берді осылайша сырты қызыл кірпіш үлкен үйдің іші қара жамылды қысқасы дәргер айтқандай өлшеулі өмір осымен бітті содан ғана мен бейбақ бұл бес күндік жалған дүние екенін түсіндім өкініштен өзегім өртеніп өксігімді баса алмай қатты қиналдым бірақ бәр тек кеш еді Бәйіпше қайтқалы сәкеңнен күй кетті өз өзімен күбірлеп сөйлесіп жүретінді шығарды тіпті мына ескерусіз қалдым ең жаманы сол арадан он күн өтсе де осы көңілсіздік күнде жалғасып жатты зар жылаған екі қызында менде мен де шаруасы болмады қысқасы мен бұл үйде өзімді бөтен адамдай сезіне бастадым өйткені еш кімге керегім жоқ сияқты көріндім тіпті ішімдегі ұлдың әкесі сәкең менің бар жоғымды білмей қойды сонда да үмітсіз шайтан деген үмітімді үкілеп жұмысыма барып кеп жүрдім бұрын жұмыстан келгенде мына үйде бәпше, болмаса екен деп армандасам енді алдымнан шықса екен деп армандап жүрдім тіпті сағынатын да шығардым алайда сәкең де мен үшін бұрынғыдай болмады бұл жаз бітуге таяп күз жақындап қалған кез ал сәкең болса ауладағы гүлдерімен әуреге түсті күзгі салқынға бастары салбырай бастады сырттай қарап қоямын сол гүлдермен ғана сырласып сол гүлдерге ғана мұнын шағатын сияқты бірақ ұлын арқалап жүрген мына мен көзі көрмейтін сияқты сөйтіп жүріп арадан тағы да бір ай өтіп жылап еңіреп шетелден үлкен қызы қайтып келді қырқына ұлан асыр ас беріліп қаланың мен деген дөкелері жиылды бірақ сонда да мен мен ешкімнің шаруашы болмады не еркек боп сәкеңнің өзі ешкіммен таныстырмады не қызы жақ ашпады міне осы оқиға мені күрт өзгертті мазамды алмашы баланы аман есен қолға алайық сонан соң бәрі болады деп қысқа қайырады ойбай ау балаға әлі үш ай бар ғой сонда үш ай осылай жүрмекпіз бе дедім қатты жабысып қысқасы бәйбіше қайтқалы ол қатты өзгерді о баста түсінгенім ғой жүрегі жаралы боп жүр деп үндемей жабулы қазан жабулы кейде қалдырып үндемей жүрдім бірақ мұнымнан түк шықпады сәкең бәрін тастады бұрынғыдай жұмыспен де шаруасы болмады мен де шаруасы болмады анда санда кеп құрсағымды құшақтап жылап алғаны болмаса басқа түк бітірмеді қысқасы нағыз еркектен кетіп иіске айналды әрине бұл менің зығыр онан әрі қайнатты сонда да жақ ашпай сабыр сақтап шыдап жүрдім тіпті жұмысқа өзім еріп барып кеп жүрдім өйткені қарамасаң бизнес деген кері кеткенін біліп жүрмін оның үстіне сатушы қыздар не бүлдіріп жатқанын бір құдайдың өзі білсін мұны осында сатушы болғандар түсінеді ғой бұрында сәкен қатты ішкен екен қасқырды қанша бақсаң да орманға қарап ұлиды деген бар сол әдетін қайта бастапты демек мұның бар байлығын қолынан алып құйрығынан бір тебу керек бітті қысқасы орнымнан тұрып бөлмеме жеттім де телефонды ақтара бастадым қатар тұрған ә асылбек дегенді тауып ойға батып соның құшағына кеткім келді әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміне өтіңіздер қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар плейсти бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты ақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс